Selam dostlar, bugün sizden kalakar. Yine de bugün Jelekşi binası yapalım. Olsun bizge akbet kli Ayşe ручка жылтыр Ростай. Ендеше кеттік. Қазір біз надан жасаймыз. Жүрек жасаймыз. Міне мен боявадым. Bunu қазір осылаймыз. Оны карандашпен де болады. Оны карандашпен де бояуға болады. Шамалы қылдық. Бояватым да әлі. Міне шамалғы нәжелерін бітірдік. Тым нәжелерін. Мен амадыкет пыннанды скотч керек.
Benim apam көмектесіп жатыр. Астысын бұйып жатыр. Болып қалды. Болды. Енді біз оны жасаймыз. Не болды? Осындай қызыл ручкамен істейді. Ол жылып тұр. Міне. Енді қаппағын жабайық. Енді маған қайшы керек. Не? Екіншісінде клей керек. Енді асты ашылып кетсе, онда клей керек. Ондай бір қоныстыр. Болды уже. Міне. Жылтыр. Ішінде екеу. Жақпет қой. Енді бізге керек. Өзім істеймін. Келесі видеода лол. Не? Андай кнопочка. Бүкіл жеріне жағаймыз. Только на жеріне. Қату керек. Ол қазір суық не тұр. Не? Енді бізге скотч. Мен қазір оны ашып алайын. Жерден ақтарын қайтыстайық. Мен ашуға қалдым. Келесі видеода осындай лол болады. Көрсетеді. Оны менің апам өз қолынан жасады.
Өйткені мен кітаймын, сосын жасай алмаймын. Шамалы үлкен болып кеткен сияқты. Мен шамалы кітап оқыдым. Штрих-код. Бутылка, да? Мне мынандай керек. Тағы да кітап керек сияқты. Не үшін жабыстырасыз? Сол. Өйткені оның атын замы көрші. Үшін жабыстырамын. Жабыстырып алайын. Міне. Және скотч. Тағы да осындай лолдарды қаласаңыздар, осы видеоға лайк басыңыздар. Осындай лолдарды мен сіздерге, қарақат сіздерге көрсетіп тұрады. Бумажный лол. Біз бұндайтын... Бұл видеоны салу лайк басыңыздар және подписаться етіңіз. Пока-пока. Достар, осындай лолды тағы да видео осындай лол туралы видео болсын десеңіздер, онда осы видеоға лайк басыңыздар. Және де көбін жасаймын, сосын қарақат сіздерге видеоға түсіреді. Көп сұрақтар жазып кетіңіздер. Пока-пока.